Беларусь елінің екінші дүниежүзілік соғыста басқыншылардан азат болғанына 80 жыл. Осыған орай елді сол елде от кешкен байырғы майдангерлерге Брест медалі тапсырылды. Сонау шығыс Еуропадан бір медаль таразға да келіп жетті. Ерекше ерлік пен батырлықтың символы болып саналатын төсбелгіні табыстау сәтінен Ақмарал Ғалиқызы баяндасын. Мүтәліп Ережеппайұлының Брест медалімен марапатталуы тарихи маңызы бар оқиға. Жастай майданға аттанған жауынгердің Беларусь елінің азат болуына қосқан үлесі зор. Майдангер елінің тәуелсіздігі мен бостандығы үшін жанын аямай күрескен көптеген батырлардың бірі болды. Президенттің атынан сізге осындай 80 жылдық азат ету медалін жіберіп отыр. Мүтәліп Ережеппайұлы тек қана ержүрек жауынгер емес, сондай ақ майдангер ақын ретінде де танымал тұлға. Оның поэзиясы майдандағы ерлік пен отаншылдықты жырлап халық жүрегінен орын тапты. Ережеппайұлы өз шығармашылығында соғыс тақырыбын терең қозғап майдандағы батырлықты әспеттейді. Елдеріңе аталған аналық атынан мыңда бір рахмет айтамын. Мәлесіп келіп кетсірадарға. Ерлік ұмытылмайды. Брест медалімен марапатталу 80 жыл бұрынғы ерліктің қайта жаңғыруы іспетті. Ақмарал Ғалиқызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын ақпарат.